Бүгін мемлекет басшысы Бурабайда сыртқы сауда банкінің президенті басқарма төрағасы Андрей Костинмен кездесті. Олар Қазақстандағы еншілес банк қызметінің негізгі бағыттарын, әсіресе сыртқы сауда банкінің қазақ экономикасын дамыту мен әртараптандыруға қатысты жұмысын талқылады. Назарбаевтың пікірінше, сыртқы сауда банкі тек Ресейде ғана емес, сондай-ақ Еуропадағы ірі банктердің бірі, әрі Қазақстанның жекеменшік және корпоративтік секторын несиелеуге белсене қатысып жүр. Қазақстан шағын және орта бизнестің дамуын, атап айтқанда оны несиелеу қарқынының өсуін барынша ынталандырып жатыр. Жалпы бүгінде банктік жүйе дамып келеді. Банктердің жеке капиталының өсуі байқалады, деді Қазақстан президенті. Өз кезегінде Костин кездесу үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа алғысын білдіріп, сыртқы сауда банкі Қазақстандағы өз қызметін белсенді жүргізіп отырғанын атап өтті.